Алматылық эко-белсенділер қаладағы ең үлкен су бұрқақтың сапасына наразы. Олар жөндеу жұмыстары 4 жылға жалғасқан нысан бастапқы келбетін жоғалтып алды деп отыр. Еске салайық, тұңғыш президент саябағындағы су бұрқақ 2010 жылы салынды, араға 7 жыл өткенде техникалық ақау табылып, жұмысы уақытша тоқтаған еді. Алматыдағы ең үлкен, ең әдемі су бұрқақ тұңғыш президент саябағында осыдан 11 жыл бұрын салынған. Ол бірден қаланың көрікті нысандарының қатарына кіріп, тұрғындар арнайы келіп демалатын орынға айналды. Әсіресе оны кешке жақын тамашалауға кісі көп жиналатын. Түрлі түсті шам су бұрқаққа ерекше көрік беретін. Судың ырғағына орай музыка ойнайды. Осы себептен халық оны әнші су бұрқақ атап кеткен. Алайда бір-екі маусымнан кейін гидротехникалық нысанның құрылымында елеулі ақау бар екені белгілі болды. Тіпті соның кесірінен оған жақын маңдағы үйлерді су басу қаупі төнді. Содан кейін су бұрқақ тоқтап тынды. Жұмыс істемей тұрған соң құбырлары шіріп, мүлдем жарамсыз болып қалған. Жарық шамдары да, электр желілері де тозып кетті. Кейін фонтанды жөндеу жасыл экономика басқармасына жүктелді. Тендер өткізіліп, қалалық бюджеттен 400 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Бізге оны өткен жылы пайдалануға береміз деп уәде берген. Мен жағдайды білу үшін жасыл экономика басқармасына барғанымда су бұрқақ пайдалануға берілді. Біз оны жылы мезгілде іске қосамыз деген жауап алдым. Жаз бойы келіп жүрдім. Жұмыс істеп тұрған көрген жоқпын. Міне тағы келдім, тоқтатып тастаған. Қайтадан барып едім, ондағылар бәрі талапқа сай жұмыс істеп тұр деп шығарып салды. Мүмкін мен көрмей қалған шығармын деп қайта келдім. Көріп тұрсыздар, жасаған түрлері осы. Қоғам белсендісі Вячеслав Павленконың айтуынша, су бұрқаққа косметикалық жөндеу ғана жасалған. Тек бояп, кейбір кафельдерін ауыстырумен ғана шектелген. Бірақ гидротехникасы толық қалпына келтірілмеген. Құбырдың су атқылайтын саңылаулары бітеліп қалғандықтан жұмыс істемейді. Музыкалық жарық шоулары туралы айтпаса да болады. Осыны біліп, көріп тұрып, жасыл экономика басқармасы нысанды мердігер компанияға бір ауыз сөз айтпай қабылдап алған. Тек 30% жұмыс істейді. Бәрін қалпына келтіреміз дейді, бірақ мен оған сенбеймін. Тіпті қашан бастап, қашан бітіріп беретіндерін де анық айтпайды. Менің ойымша су бұрқақ бәрібір бұрынғыдай болмайды. Оны қайта жасайтынына сенімсізбін. Расында жөндеуден соң су бұрқақты салтанатты жағдайда тапсырмақ болған екен, бірақ іске қоса алмады. Енді нысанды қалыпқа келтірумен жасыл экономика басқармасының жанындағы Эко Алматы серіктестігі айналыспақ. Бізге су бұрқақты оның құрылғыларын сынақтан өткізіп көру үшін бірнеше күн уақыт керек. Бұл нысанның гидротехникалық құрылғылары өте күрделі. Сондықтан оны қарап тексеру үшін өшіріп тастаймыз. Онсыз болмайды. Эко Алматы компаниясының директоры Жанна Асанова су бұрқақ толық қалпына келеді деп уәде беріп отыр. Бірақ қашан екені белгісіз. Ал жаз болса бітті. Осылай жата берсе, қыста су бұрқақ қайтадан жарамсыз болып қалады. Осы орайда жөндеуге бөлінген 1,5 миллиард теңгеге жуық қаражат қайда жұмсалды деген сұрақ туындайды. Анығы, алматылықтардың әнші су бұрқағын қайта жасауға тағы қанша қаржы кететіні белгісіз. Қырлығаш Қайпекова, Әбен Нарынбаев, хабар 24, Алматыдан.